Батыс Қазақстан облысында 1999 жылдан бері 774 бала шетел асыпты. Денсаулығындағы кінәратына байланысты ата-анасы керексіз қылған бүлдіршіндерді негізінен Америка Құрама Штаттары мен ағылшындықтар асырап алуға қызығушылық танытады екен. Себебі медицинасыдан маған шетелдіктерге бала денсаулығын қалыпқа келтіру қиындық тудырмайтын көрінеді. Ал Қазақстанда өмір бойы мүгедек боп қалатын баланы бағып қағуға тұрғындардың өзі құлықсыз. 14 жылдың ішінде тек батыс аймағында 800-ге жуық баланың жат жұрттыққа айналуы әркімде де қынжылтары сөзсіз. Бірақ елімізде олардың болашағы бұлыңғыр болар еді. Ал шетелдіктер аз ғана уақытта туа біткен ақаулы балалардың өзін аяқтарынан тік тұрғызып, денсау балалардың қатарына қосып отыр. Искажение конечности. То есть руки у него были только до локтевого. Бізде аяғын мүлдем баса алмайтын кемтар балалар болды. Оны туғандары адам болмайды деп тастап кеткен. Ал оны асырап алғандар емдетіп, адам қатарына қосыпты. Қазір ол тіпті балет билеп, спортпен айналысып жүр. Біздің елде мүгедек балаларды емдеуді көп ата-ананың қалтасы көтермейді. Әрі медицина саласы да шетелдегідей дамымаған. Негізінен жайық өңіріндегі тұл жетімдер мен тастандыларды асырап алғандар Америка Құрама Штаттары, Канада, Германия, Англия елдерінің азаматтары екен. Мына кішкентай қыздың туа біткен аяғындағы ақауына байланысты туған анасы дүниеге келген кезде бас тартыпты. Кейін оны канадалық ерлі-зайыптылар асырап алып, 4 жылдың ішінде 2 бірдей ота жасаған. Қазір қыз аяғынан тұрып, бүгінде шетелдік ата-анасымен бақытты өмір сүруде. 2012 жылы бала асырап алу туралы заңға енгізілген өзгерістерге сәйкес, бүгінде шетел асқан әр баланың тағдыры қатаң бақылауда. Яғни олардың тәрбиесі мен денсаулығы отбасындағы күтімі жөнінде үнемі есеп алынып отырады. Иностранные граждане вообще сейчас устанавливать могут только. Алғашқы жылы 2 рет тексеріс жүргізілсе, одан кейінгі жылдары жылына 1 рет қадағалау шаралары өткізіледі. Қазір білім министрлігінің балалар құқығын қорғау комитеті бас прокурормен бірлесіп, жаңа конвенция енбестен бұрын бала асырап алған ақыштағы отбасыларға тексеріс жүргізуде. 2012 жылғы заңнамадағы өзгеріске сәйкес, біз 10 жыл бойы тұрақты жұмыс жасаған агенттіктермен ғана жұмыстанудамыз. Биыл бөбектер үйіндегі 5 баланы шетелдік азаматтардың асырап алуы қарастырылуда. Қазақстандық бүлдіршінді бауырына басуға ниетті отбасы бүгінде бірнеше тексерістен өтіп, жасөспірімдер сотында әлеуметтік жағдайлары түбегейлі анықталып жатырған көрінеді. Эльмира Рахмешова, Алтынбек Майкенов, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы.